Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар топтамасы. Студияда Ершат Жаскеленұлы және де Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Елордада экономикалық форум өз жұмысын бастады. Форумның бұл жолғы тақырыбы жаңа экономикалық ахуал, әртараптандыру, инновациялар мен білім экономикасы. Бүгін соңғы қоңырау мерекесі. Өлкемізде мыңдаған түлек алтын ұя мектептерімен қоштасты. Орал қаласында мұз жарғыш кеме құрастырылып жатыр. Келешекте шаһар көшелерінің бірінен күй атасы Құрманғазы мен Дина Нұрпейісованың ескерткіштері бой көтермек. Бір белдеу бір жол жобасы 21-ші ғасырдағы ең ірі жобалардың біріне айналады. Бұл жайында еліміздің үкімет басшысы Кәрім Мәсімов Астана экономикалық форумы барысында айтты. Сәрсенбінің сәтінде Астана экономикалық форумы өз жұмысын бастады. Форум жұмысына әлемге танымал сарапшылар, саясаткерлер, ірі қаржы құрылымдарының жетекшілері, халықаралық ұйымдардың басшылары, Нобель сыйлығының лауреаттары мен ғалымдар қатысты. Биылғы экономикалық форумның басты тақырыбы жаңа экономикалық ахуал, әртараптандыру, инновациялар және білім экономикасы. Әлемді жайлаған дағдарыс Орта Азия мен Кавказ елдерінің осал тұстарын көрсетіп экономикасын шайқалтты. Бүгінде бұл топта бірқатар мемлекет әлемдік дағдарыстың зардабын тартып отыр. Дағдарысқа тойтарыс беру жолдарын әлем болып осындай форумдарда талқылауда. Астана экономикалық форумының бұл жолғы жиынының негізгі бөлігі қаржы және банк секторын дамыту, монетарлық саясат пен капиталды бақылау режиміне қайта орау мүмкіндігіне арналды. Сондай-ақ форумда тұрақты даму мен экологиялық сын-қатер мәселелеріне де ерекше көңіл бөлінді. Форум жұмысына қатысқан ел премьері Қытайдың ұсынған бір белдеу бір жол жобасы 21-ші ғасырдағы ең ірі жобалардың біріне айналады деген пікірімен бөлісті. Бұл жоба жер шары халқының 1/3-ін байланыстырып біріктіреді. Жаңа трансшекаралық алыс-беріске, инвестициялық және іскерлік ынтымақтастық мүлдем өзге жүйесін құрат, деді Мәсімов. Бұл еуразиялық экономикалық елдер үшін үлкен мүмкіндік екенін айтады үкімет басшысы. Тұжырымдама мен әдістер үкімет басшылары деңгейінде іріктеліп алынды және келесі аптада Астанада өтетін еуразиялық экономикалық одақ мемлекет басшылары кеңесінде бұл шешімдер қорытынды мақұлдауға енгізіледі. Осыдан кейін еуразиялық экономикалық одақ елдері бір белдеу бір жол бағдарламасын іс жүзінде қолдану және оны әлеуетті дамыту мүмкіндігін алады. Меніңше ұлы жібек жолы немесе бір белдеу бір жол бағдарламасы біздің ортақ тарихымыз, ал даму мен гүлдену біздің ортақ мүддеміз. Сарапшылар бірлескен одақ құру оған мүше елдердің ортақ мәселесін шешуге үлкен мүмкіндік беретіні сөзсіз, бірақ ең алдымен инфрақұрылымды жетілдіру қажет, дейді. Бұл жерде инфрақұрылым құру маңызды. Көлік жолдарын, жалпыға қажетті энергия жүйесін құру маңызды болып отыр. Бірлескен телекоммуникация желісінде құру керек. Бұл механизмдер біздің елдердің экономикасын жақындастыруға келеді. Макроэкономикалық саясатты да жақсартуда бұл бірлескен күш өте қажет. Сондай-ақ елімізге инвестиция тартуда Қазақстан 10 жылдың ішінде экономикамызға 100 миллиард доллар инвестиция тартуды мақсат етіп отырғаны мәлім болды. Инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешевтің мәліметінше, қазір шетелдіктердің қатысуымен 200 жоба бар. Келешекте Қазақстан Орталық Азия өңірінде инвестиция салу үшін жаңа инвестициялық бағытқа айналуы тиіс. Ол үшін елімізде қажетті мүмкіншіліктің барлығы бар. Келешекте Қазақстанды инвестициялық хабқа айналдыру мақсаты тұр, деді министр. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстан мен шекаралас компанияларға жерді жалға беруді тоқтату ұсынылды. Ал жерді шетелдіктерге сату әрекетін заңнамалық түрде отанына опасыздық жасау деп бекіту керек. Ауыл шаруашылық негіздегі жерлерді дұрыс пайдаланбағандарға айыппұл салу қажет. Бұл ұсыныстар бүгін Елордада өткен Қазақстан 2050 жалпы ұлттық демократиялық күштердің коалициясының отырысында айтылды. Жиынға еліміздің барлық саяси партияларының өкілдері келген екен. Отырыста жер реформасына қатысты тақырыптар талқыланды. Жер кодексі 4-ші рет өзгеріске ұшырағанда туындағандау жерді сату мен оны шетелдіктерге жалға беруден бастау алды. Үкіметтің 1,7 миллион гектар жерді сатылымға шығарып, игерусіз бос жатқан жерлерге жан бітіреміз, шетелге жалға беріп жерге инвестиция тартамыз деген ұстанымы халықты жұбата алмады. Өздеріңізге мәлім, халық наразылық білдірген бұл нормаларға елбасы мораторий жариялады. Енді күн демей, түн демей жер реформасын түсіндіру жұмыстары жаппай жүріп жатыр. Еліміздің барлық жақсы жайсағы жиналған жер комиссиясының отырысынан тыс бүгін өткен коалиция жиыны да жерге қатысты болды. Жермен жұмыс істеп жүрген фермерлердің пікіріне сүйенсек, жерді шетелге сатпаймыз деген сөзбен халықты сендіру қиын. Өз меншінде жерді шетелдікке сатқандарға қатысты жауапкершілік қатаң болу керек.
Тағы да қайталаймын, барлығын тыныштандыру үшін жер шетелдіктерге сатылмайды деген сөз жеткіліксіз. Заңда шетелдік азаматтарға жер сату әрекеті отанға опасыздық жасау деп жазу керек деп ойлаймын. Өз кезегінде Ақжол партиясының серкесі жерді елімізбен шекараласып жатқан елдерге жалға бермеу керек деген ұсынысын алға тартты. Жерді шетелдік компанияларға жалға беру мәселесіне келсек, менің ойымша, егер бұл компаниялар жаңа технологиялар әкеліп, осы секторды инвестициялап, жетілдіретін болса, мұндай серіктестіктерді қуана қарсы алу керек. Дегенмен, олардың агротехникалық, экологиялық және басқа да құқықтық нормаларын сақтауын қадағалау жоғарғы деңгейде болуы тиіс. Қазақстан мен шекаралас елдерге тиесілі компанияларға жерді жалға беруді тоқтату мүмкіндігін қарастыруды ұсынамын. Перуашевтың бұл ұсынысына пікір білдірген билік партиясының өкілі Мұхтар Құлмұхамед шекараға жақын маңдағы жерлер жалға беру кезінде шектеу қою керек. Егер ол 100-150 шақырым қашықта орналасса, беруге болады деп түйіндеді. Ардагерлер қауымдастығының төрағасы жерді шетелдіктерге жалға беру мәселесінде халықтың алаңда отырған тұсына тоқталды. Мына комиссияның екінші отырысында келесі бір мәселе қаралды. Бұл мәселе қазақ жерін арендаға беру, жалға беру, шетелдікке жалға беру, қазақстандықтарға жалға беру туралы. Және елімізде осы шетелдіктерге жалға беру туралы әлі дұрыс түсінік қалыптасқан жоқ. Себебі шетелдікке жерге жалға берілетін жер, тотыда Ресейдегі, Шығыстағы, Тәжікстандағы, тағы басқа елдердегі зиянды тәжірибелерді көре отырып, осыдан халық қорқа соқтап қалған. Коммунистер болса, құнарлы жерлерді тиімсіз пайдаланғандарға айыппұл салу қажет деген ұсынысын алға тартады. Жер иелеріне салынған айыппұлдар жергілікті аудандық бюджетке түсуі тиіс. Ол қаражат белгілі бір ауданның ауыл шаруашылығын дамытуға жұмсалатын болады. Не керек, коалиция отырысында айтылған ұсыныстардың барлығы назарға алынады деген үмітпен жиналған қауым тарасты. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Кеше қаламыздағы Достық үйінде Қазақстан халқы Батыс Қазақстан облыстық ассамблеясы қоғамдық келісім кеңесінің алғашқы отырысы ұйымдастырылды. Халықаралық жиында аталған қоғамдық келісім кеңесінің негізгі қызметі жиналғандарға түсіндіріліп, кеңес төрағасы мен оның орынбасары да сайланды. Ақбота Болатқызының бейнематериалында толығырақ. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясында қоғамдық келісім кеңестерін құру жөнінде ұсыныс тастаған болатын. Көп ұзамай өңіріміздің өзі үстіміздегі жылдың сәуір айында қоғамдық келісім кеңесін құруды қолға алып, өз жұмысын тыңғарқымен бастауды көздеп отыр. Қоғамдық келісімдер құру туралы мәселе былтыр республикалық форумда көтерілген болатын. Сондықтан республикалық форумнан өткеннен кейін республикалық кеңес осы қоғамдық келісімдердің ережесін бекітті. Сол ережесін бекітіне сәйкес әрбір облыста осында қоғамдық келісім кеңестері құрылу тапсырма берілген болатын. Сол тапсырма бойынша сәуір айында осы қоғамдық келісім құрылған болатын. Сол енді қоғамдық келісімнің бірінші отырысы бүгін өтіп отыр. Қоғамдық келісімнің бірінші отырысында осы қоғамдық келісімнің төрағасы, оның орынбасары сайланды. Жұмыс жоспары бекітілді, қандай мәселелер қаралатынбыз. Өңір ассамблеясына қарасты қоғамдық келісімнің негізгі мақсаты ел тыныштығы мен бірлігін сақтауда түрлі саяси және үкіметтік емес ұйымдар ортасын біріктіріп, ынтымақтастықта жұмыстану. Жиында кеңес мүшелері жылдық жоспардың мазмұнын бірге талқылай отырып, тұрғындардың өтініштерін қарауда электронды кітап жүйесін қолдану мен кеңестің жұмысын әлеуметтік желілерге кең насихаттауда блогерлерді жұмылдыру ұсыныстарын жолдады. Ұйымдастыру мәселелері ғой бәрі. Керек қой, халықпен ақылдасу керек. Халық қой шешетін бәрін. Соның ішінде ұлттар, діни қызметкерлердің бәрін шешетін мәселелер бар. Оны шешу үшін бүкіл халық білу керек. Барлық халық білу керек. Қалай шешу керек. Соған осы ассамблея өзінше жол көрсетіп отыратын болу керек. Басқосуда кеңес мүшелері қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы ТМД аумағында саяси қызметтерді атқарған Нәжімеден Есқалиевті лайық деп таныса, оның орынбасары Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің экс-депутаты Виктор Киянскийді бірауыздан сайлады. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйенбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Орал қаласында мектеп оқушылары үшін оқу жылының соңғы қоңырауы соғылды. Білім ордаларында сабақ аяқталып, өрімдей ұл-қыздар салтанатпен сап түседі.
Назарбаев зияткерлік мектебінде өткен осындай жиынның біріне Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов арнайы барып қатысып, мектеп түлектеріне ақ жол тілеп қайтты. Тілсіз сюжетінде толығырақ. Назарбаев зияткерлік мектебінен биыл 170 оқушы түлеп шығалы отыр. Оның 4-теуі алтын белгіден және 18-і ерекше аттестаттан үміткер. 4 оқушы шетелдік оқу орындарының гранттарын иеленіпті. Арамызда 5 халықаралық, 9 республикалық, 24 облыстық жарыстардың жүлдегері бар. Желі ішінде ең үздік олимпиадалық мектеп атандық. Республикалық робототехника чемпионатының 2 дүркін жүлдегерлері жеңімпаздары, 10-шы сынып оқушылары Ербол Абай мен Әділет Бекетов Қазақ-Британ техникалық университетінің білім грантын иеленді. Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Сидырұлы түлектерді мектеп бітіру мерекесімен құттықтап, асқақ армандарына жетуін және өмір жолдары ақ болуын тіледі. Мектеп ол алтын бесік. Сол алтын бесіктен тербетіліп, бүгін міне 170 түлегіміз үлкен жолға аттануда. Қалған оқушылар мен арттарыңыздан келе жатыр. Осы мектеп ашылғанына биыл 4 жылдан асты. Үшінші түлектеріміз шығуда. Сіздерге толық мүмкіндік бар. Әлемнің үздік-үздік оқу орындарымен қарым-қатынас жақсы. Зияткерлік мектеп оқушыларының барлығы шетінен мықты. Жастарын республикалық конференциясының қатысушысы Сингапурда 2013 жылы білім беру курсынан өткен 12-ші сыныпты тәмамдап жатқан ғылыми жобалардың авторы Аружан Монтаева жылдың үздік оқушысы атанған. Өз ұстаздарымды, өз сыныптастарым, достарымды қимаймын, себебі олар маған жанұям секілді болып кетті. Сондай-ақ мен осы күні қимаймын деймін, бірақ қоштасам деп те айта алмаймын. Себебі мен жыл сайын мектебім сағынышын басып келіп тұруға уәде беремін. Жүректері аттай тулап, үлкен өмірге қадам басқан түлектердің алға қойған мақсаттары зор. Бізді зияткер оқушы, зиялы қоғамның мүшесі етіп тәрбиелеуге ықпал еткен сүйікті Алтыния мектебіміз. Бүгінгі көлкейіміз өте тамаша. Әрине, тебіренген жүректеріміз үшін оқушыларымызбен, мұғалімдерімізбен қоштасу сәті өте біз үшін жүрегімізге қуаныш ұялатады. 4-ші жыл қатарынан жұмыс жасап жатқан білім ордасы жас түлектерімен қимай қоштасты. Ақ кептерлер көкке ұшырылып, қоштасу вальсі орындалды. Жалпы биыл Назарбаев зияткерлік мектебінің соңғы қоңырау салтанатына 578 оқушы қатысып отыр. Қазақ сыныптарында 335, орыс сыныптарында 243 оқушы бар. Оларға 108 педагог білім берсе, онауы шетелдік мұғалім. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК Қырғайка, телеарнасы. Тақырым жалғастырамыз. Қаламыздағы номер 7-ші жалпы білім беретін мектепті биыл 94 оқушы тәмамдап жатыр. Осы 94 түліктің ішіндегі 2 алтын белгіге үміткер бар, ал 2-і ерекше аттестатқа үмітті. Үлкен өмірге қадам басқалы отырған мектеп түліктерінің салтанатты жиынына арна тілшісі де қатысып қайтты. Кезекті түлектерін қияға ұшырып жатқан нөмірі 7-ші мектеп биылғы оқу жылын табысты аяқтаған. Соның ішінде мектеп бітіріп жатқан 94 баланың 2-і алтын белгіге, 2-і ерекше аттестатқа үміткер екен. Бұл түлектердің қатарында республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері де жеткілікті, деді алдымен сөз алған мектеп директоры. Огромное спасибо нашим учителям за их труд. И я хочу пожелать, чтобы наши ученики, наши выпускники оправдали то доверие, те ожидания, которые мы возлагаем на выпускников. Еще раз всех с праздником, всем крепкого здоровья, хорошего летнего отдыха. И 1 сентября мы ждем вас в школе с новыми силами. Мектеп бітіруші түлектерді құттықтау үшін қала әкімінің орынбасары арнайы келіпті. Бұл салтанатты жиында оқу жылын үздік аяқтағандарға арнайы дипломдар да тапсырылды. 11-ші А сыныбының сынып жетекшісі түлектеріне ақжарма тілегін де арнады. Сыныбымда 27 оқушы бітірген жатыр. Менің класымда 27 оқушының 19-ы үздік оқушылар. Соның ішінде менің класс мектеп сыныбымда 2 алтын белгі, 1 үздік аттестатқа бітіруші оқушы бар. Құрметті мектеп бітірушілер, сіздерді мектеп бітіру кешімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт. Алдағы уақытта тек қана үлкен еңбек жетістіктерге жете беруіңізге тілектеспін.
Биылғы түлектердің қатарында әлем бойынша топ жарған мықты оқушы да бар екен. Бұл бізге сұхбат берген Жанат Сайын. Ол шахмат ойнаудан үздік атаныпты. Мен барлық мұғалімдерге рахмет айтамын. Бәрі үшін рахмет. Олар асқан төзімділік танытты. Бізді қолдады. Сол үшін алғыс білдіремін. Пұшақтары гүлге толып, жүздері жайнаған бұл түлектерді алда үлкен сынақ күтіп тұр. Ол ұлттық бірыңғай тест пен мемлекеттік емтихандар. Жас түлектерге осы сынақтардан сүрінбей өтулеріне тілектестік білдіреміз. Осы мектепте оқыған өте ризамын. Осы мектепте бүкіл өзім керек оқу білімді алдым. Барлық мұғалімдерге алғысым шексіз. Салтанатты жиын соңы мектеп бітірушілердің вальсіне ұласты. Жанат Көшкінбай, Махамбет Қансултанов, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін 25 мамыр соңғы қоңырау мерекесі. Атаулы күнде еліміздің барлық мектептерінде қоңыраудың соңғы сыңғыры естіліп, жүздеген мектеп түлектері Алтынұя мектептерімен қимастықпен қоштасып жатырғандығын айтып өткен болатынбыз. Осы айтулы күнде Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының қалалық мәслихат депутаты Әлібек Ажмағамбетов қаладағы номер 32, 22 және 33 мектептерде болып, барша оқушылар мен ұстаздар қауымын соңғы қоңырау мерекесімен құттықтап, үздік ұстаз, үздік оқушы аталымдарға лайықты арнай сыйлықтармен марапаттады. Тілші әңгімесінде толығырақ. Мектеп кеме білім теңіз демекші. Бүлдіршін жастан бастап бойжеткенмен бозбала шаққа дейінгі кезеңде қайғайсы болмасын, Алтынұя мектеп білім нәрімен сусындатып, болашаққа нық қадам жасауға арналып келеді. Соңғы қоңырау сыңғыры мектеп қабырғасына 11 жыл білім алған мектеп түлектеріне арналғандай. Бүгін барлық мектеп түлектері мектеп қабырғасында 11 жыл білім алып, жаңа өмірге қадам басқалы жатыр. Үлкен қобалжу үстіндеміз. Барлығына сәт сапар тілеймін. Алынбайтын қамал жоқ. Сондықтан ұлттық бірыңғай тестілеуді ойдағыдай тапсырып, қалаған мамандықтарын игері атануларына тілектеспін. Салтанатты шарада ақ бантик пен мектеп формасын ерекше киінген 11-ші сынып оқушыларының жүздерінен келешекке бағдар салған қуанышпен қатар Алтынұяға деген қимастық сезімдері қатар байқалғандай. Ата-аналар мен мектеп түлектерін атаулы мерекемен құттықтаймын. Мектеп түлектері үшін соңғы қоңырау соғылып, мерекелік көңіл күй де ұсынылуда. Кемел келешектеріңізге толағай табыс пен жетістіктер тілеймін. Мерекелік шарада ел тұтқасы нұқыстар болашақ жас маман мектеп түлектеріне ұстаздар қауымы мен мектеп басшылығы тарапынан жылы тілектер қатар жолданып, лебіздер қатарына Ақжол Қазақстан Демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының мүшелері де қосылды. Дорогие учителя, родители. Біз бүгін үлкен қуаныштан тарихи іс-шараның куәсі болып отырмыз. Мектеп бітірушілер жаңа өмірге қадам басқалы отыр. Алдағы сынақтардан абыроймен өтіп, жоғары көрсеткішке ие болатындарыңызға сенімдімін. Ел болашағы мектеп түлектерінің қолында. Ендеше қай кезде де терең білім алу жолында жалықпай, талмай, ел тізгінін ұстайтын азамат болуларыңызға тілекшіміз. Сәт сапар, жас түлек. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жауын шашыннан соң жердегдіген бойда шаһарымызда ағымдағы жол жөндеу жұмыстары жалғасын тапты. Бүгінде коммуналдықтар Гагарин көшесінің бойында қара жамылғы ойылып, ыдыраған тұстарды тегістеп, бітеуге күш жұмсап жатыр. Бір жағынан күрделі жөндеуге байланысты қозғалыс аясы тарылып жатқанда, әрине, бұл жағдай жүргізушілерге оңай соқпасы анық. Бірақ сала мамандары жоспарды орындауға қолайлы күн райын барынша пайдаланып қалу қажеттігін айтып, темір тұлпар тақымдағандарды сабырға шақырып отыр. Биыл облыс орталығының көлік жолдарындағы ырсыған жырықтар мен терең орларды бітеуге 160 миллион теңге бөлінді. Күн жылынғалы осы қаражатты игеру үшін байқауда анықталған мердігермен тапсырма орындалып келеді. Күрделі жөндеуге ілікпеген 80-ге тарта көше бойында ағымдағы жұмыс атқарылмақ. Захватили более 10000 квадратных метров. Қазіргі кезде ағымдағы жөндеумен қамтылған аймақтың жалпы аумағы 10000 шаршы метрді құрайды. Әбілқайыр хан даңғылы Мәметова көшелерінде оршұңқырларды бітеу жұмысы атқарылды. Одан кейін орталық көшелер қоғамдық көлік жолдарына баса назар бөлінетін болады. Гагарин көшесінің бойында қоғамдық көліктермен жеңіл темір тұлпарлардың жүрісі оңай болмай тұр. 10 метр аралық сайын қолына күрек ұстаған жұмысшылар мен ауыр техника шұңқырларды бітеп, қозғалыспен жұмыс қат-қабат жүзеге асып жатыр. Я рад, что сейчас дороги ремонтируются, хотя бы так.
Жолдардың осылай болса да жөнделіп жатырғандығына мен қуаныштымын. Қазір қараңыздар, ет комбинатынан Руженикова көшесіне дейінгі аумақта жол дұрыс жөнделмеген. Жыл сайын бөлек-бөлек қылып жапсыра береді. Биыл олай болмайды деп үміттенемін. Барлығы жақсы атқарылса, біз қуанбай қайтеміз. Жүргізушілер шыдайды. Неде болса жолымыз жақсы болсын деп тілеймін. Ал көпірден әр жалғасқан Еуразия даңғылының бір бағыты жартылай жабық. Барлығын қосқанда осы маусымда қалада 20 шақырым жол жаңғыртылуы тиіс. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК Хырғыка, телеарнасы. Адам және дәрі-дәрмек. Дәл осындай атаумен кеше ел ақ халаттылары мен өзге мемлекеттердің медицина сарапшылары қызметкерлерінің бас қосуымен 9-шы халықаралық конгресс ұйымдастырылды. Жиын аясында медицина саласының соңғы жетістіктері мен фармацевтика саласы да кеңінен сөз болды. Ақбота Болатқызы ашып айтады. Адам және дәрі-дәрмек атауындағы халықаралық конгресс елімізде осымен 9-шы мәрте ұйымдастырылуда. Айтулы шараға еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған дәрігерлер қатысып, бір-бірімен тәжірибе алмасып, біліктілігін шыңдауға оңтайлы мүмкіндік алды. Қазіргі уақыт технологияның дамыған заманы, медицина саласы да технология қарқынына ілесіп, керегін өзіне алуда. Осыған орай медицина саласындағы дәрі-дәрмектердің денсаулық пайдасы үшін деген мақсатпен нарыққа шығарылуда. Алайда олардың құрамында биологиялық, химиялық қоспа болғандықтан бәрі денсаулыққа кері әсерінде тигізетін ақиқат. Сол себепті антибиотикті жөнсіз пайдалана беруге болмайды. Денсаулық қоғамдағы өзекті мәселе. Осы ретте әлемдік медицина саласы жанына шипаз дегендер үшін дәрі-дәрмектердің сан түрін көптеп шығаруда. Еліміздің өзінде мемлекеттік реестрде тіркелген дәрі-дәрмектердің саны 7000-ді құраса, оның көп бөлігі Еуропа және Азия елдерінен тасымалданса керек. Отандық дәрі-дәрмектердің өрісі де кейінгі жылдары қарқын алып келе жатырғаны да мәлім. Адам және дәрі-дәрмек халықаралық конгресі өңіріміз үшін үлкен серпін. Бүгінгі таңда өңіріміздегі медицина саласы жүйелі жолға қойылып, ұлт денсаулығы жолында қарқынды үлес қосып келе жатыр. Ұйымдастырылған конгресс медицинадағы барлық бағыттардың басын қосып қана қоймай, әр аймақтан жиналған ақ халаттылардың ғылыми зерттеулердің соңғы жетістіктерімен танысуға, мәселелерді шешуге мүмкіндік берді, дейді ұйымдастырушылар. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Ескі үйде қамалып жатырған облыс тұрғыны Юрий Жукалиннің мүшкіл халы туралы осыған дейін жаңалықтарымызда айтқан болатынбыз. Володарка ауылында екінші топтың мүгедегі ешқандай күтімсіз жалғыз өзі күн кешуде. Оған себеп медициналық мекеме мен арнайы интернатта орын жоқтықтан науқастың қабылдамай қойылуы. Жасы 64 жасқа жетіп қалған мүмкіндігі шектеулі жан жүйке ауруына шалдыққан. Оның ессіз әрекеті айналадағы адамдарға қауіпті деген желеумен ағайын тумалары Юридің жалғыз өзін қамап ұстауға мәжбүр. Сонда кәрілік жетіп, қалт-құлт етіп жүрген жан осылай жан тәсілім ету керек пе? Осы мәселе жайында денсаулық сақтау басқармасы басшысынан жауап алып көрген болатынбыз. Біздер жүйке ауруына шалдыққан науқастарды қазіргі кезде мекемелерге қабылдай алмаймыз, себебі ол жерлерде орын қалмаған. Бізде облыста екі осындай интернат болса, оның біреуі Круглозерныйда орналасқан. Бұл адамға мүгедектік берілді, диагнозы қойылды, бірақ алдағы уақытта біздер әлеуметтік қорғау әкімшілігіменен бұл сұрақты шешіп жатырмыз. Техникалық оқу орнының ғимаратында қосымша орын жай дайындалуда. Бүгінгі кезде облысымызда мұндай мекемелерге деген кезек саны 300-ге жетіп отыр. Қадірменді көрермен назарларыңызға қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Ақмола облысында құны 140 миллион евро тұратын күннен қуат алатын электростанция салынып, ол Экспо 2007 көрмесіне ұсынылмақ. Бұл республикамыздағы теңдессіз ірі жоба, дейді. Және жүзеге асыруға толық дайын. Бүгінде аталған жобаның орны бірыңғай операторлар жүйесіне қосу, техникалық шарттары жобасы толық жасақталған. Елбасымыздың Қазақстанның экономикасын инвестициялау туралы бастамасын қолдаған словакиялық инвесторлар жобаның барлық құжаттарын дайындап қойыпты. Қазақстандық жұмыс берушілер бүгінде техникалық мамандарға мұқтаж. 2015 жылы барлығы 4000 үстінде жұмыс берушілермен сұрақ алмасқан мамандар осыны анықтап отыр. Қазір елімізде 134 мың техникалық мамандар тапшы екеніне көз жеткізілген. Хат мамандар қатарына қарапайым саудагерлер, қаржылық және сандандыру саласының және жылжымайтын мүліктермен жұмыс жасайтын мамандар кіріп отыр. Қазір жұмыс нарығына барлығы 49 мың маман керек болып отырса, соның жартысына жуығын ауыл шаруашылығы саласының қызметкерлері құрайды. Ел аумағында қолданыста жүрген Mitsubishi Lancer көліктері шығарушылардан шақырту алуда.
компанияның арнайы өкілдерінің хабарлауынша 2003-2008 жылдар аралығында шығарылған аталған маркалы автокөліктердің қауіпсіздік жастығында ақаулар көп кеткен. Қазір Қазақстан аумағында шақырту алған 409 көлік тіркеліп отыр. Көлік дилерлері темір тұлпарларды қалай, қайдан жөндеп беретіні белгісіз. Белгілі болып отырғаны, ақаулы көліктердің тегін жөндетілетіні. Орал қаласында мұз жарғыш кеме құрастырылып жатыр. Тапсырыс беруші Ұлттық қауіпсіздік комитеті. Құрылыс жұмысы мен гидроприбор ғылыми зерттеу институты акционерлік қоғамының қызметкерлері айналысып жатыр. Су көлігі жақын аралықта өзенге түсіріледі деп жоспарлануда. Толығырақ тілші баяндап береді. Гидроприбор ғылыми зерттеу институты 40 жылдан бері әскери техникаларды дайындаумен айналысып, бұл салада бай тәжірибе жинақтаған. Өткен ғасырда теңіз миналары мен су астында тереңде қолданылатын құрылғылар дайындауда да біліктілігі бар зауытқа бұл жолы шекара қызметі тапсырыс беріпті. Кеменің ерекшелігі теңіз үсті мұзбен құрсалып жатса да еш кедергісіз қозғалуға қауқарлылығында. Судно, которое сейчас строится, Кажымұқан. Бұл Кажымұқан деп аталатын су кемесінің сыйымдылығы 150 тонна. Қазіргі кезде Орал кеме жасау зауытында жасалып жатыр. Секция бойынша негізінен гидроприборда құрастырылды, ал ол жерде толықтырылатын болады. Корпустары өте мықты, мұзды жаруға арналған. Осыдан біраз жыл бұрын Каспий теңізінің суы қатып, шекарашылар ретке шыға алмай қалған жағдайлар болған көрінеді. Мұз жарғыш кеме осындай тосқауылды оңай еңсере алады. Тек оны суға түсіруде қиындықтар болуы мүмкін. Себебі жайық өзені тым таяз, дейді мамандар. Кеме жақында суға түсіріліп, Атырау қаласына жіберілетін болады. Ол жерде су көлігінің қалған бөліктері жетілдірілмек. Алғашқы этшапай затонында дайындалған бұл кеме жағалау күзетіне арналған. Ғылыми зерттеу институтында осы күнге дейін 30-дан астам үлкенді кішілік кемелер құрастырылған. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравырев, ТДК Қырғика, телеарнасы. Орал қаласында Құрманғазы Сағырбайұлы мен Дина Нұрпейісоваға ескерткіш орнатылмақ. Бұл жөнінде мәдениет басқармасы хабарлады. Қазақтың қасиетті күй өнерінің майталмандарына арналған мүсін бір орында бір композициялық үлгіде қойылатын болады. Мәслихат сессиясында осы мақсатқа деп 67 миллион теңге қаражат бөлініпті. Күй анасы Дина Нұрпейісова мен оның ұстазы күй атасы Құрманғазы Сағырбайұлының ескерткіші Атриум сауда үйі жанындағы тынымбаққа орнатылады деп жоспарланыпты. Алайда мүсіннің таса қалуы ескеріліп, бұл мәселе тағы да талқыға түсіп жатырған көрінеді. Биылғы жылы атақты күйші композитор Дина Нұрпейісованың 150 жылдығы. Осыған орай облысымызда Дина Нұрпейісова және оның ұстазы Құрманғазы Сағырбайұлына арналған скульптуралық композиция жасау жоспарлануда. Жұмыстар басталды. Енді орны анықталуда. Және ескерткіштің жобасы дайындалған болатын. Мүсінде бурыл тартып, қолына домбыра ұстап отырған Құрманғазы мен қасында түрегеп тұрған жас қыз Дина кескінделген. Мәслихат сессиясында осы композициялық бейне мүсінге 67 миллион теңге бөлініпті. 2015 жылдың ақпан айында осы Орал қаласында облыстық конкурстық комиссия отырысы болған. Сонда ескерткіштердің жаңа эскиздері таңдалып, ең үздіктері таңдалып алынып, Астана қаласына мемлекеттік комиссия отырысына қарауына жіберілді. Сол 2015 жылдың наурыз айында Қазақстан Республикасында орнатылатын ескерткіштер мен монументтер жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысы болды. Сонда скульптор Мұрат Мансуровтың жұмысы Құрманғазы мен Дина екеуі жұмысы таңдалып алынды. Сәулетші Мұрат Мансұров Астана қаласында мүсінді құрастыруды қолға алған. Ескерткіш осы жылы қала орталығына сән беріп, көрнекі орынға қоныс тебетін болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравырев, ТДК Қырғика, телеарнасы. Күннің күрт ысуы өрт пен су қатерін күшейте түседі. Осы ретте Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментіне қарасты жедел құтқару жасағы Шаған өзенінде сақтық шараларын қатаңдатуда. Судағы қауіпсіздік шараларына қатысты үндеу парақшаларын таратып, жасөспірімдерді суға түсуден сақтандырып, соң өкінішке соқтыратынын өрескел қылықтарға жол бермеу әрекеттерінде қатаң бақылауда ұстауда. Айтып кететін жайт, оқушыларға жаңа судағы ережелерді сақтайтын болса, мен ойлаймын ешқандай
қайғылы оқиғалар болмайды. Әсіресе мысалға бізде көбінше оқушыларымызға қайықталып, қайықтан секіріп бір-бірінің орындарын алмастыру, сосын мына көпір салынған, қазір көп жақсылық көреді. Жақсы көреді көпірден секіру дегендей. Осындай жайттар жүріп, бізде ескертіп жүрміз. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінге әріптестерімізбен дайындалған жаңалықтар топтамасы тәмамдала келді. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Мамырға арналған ауа райы болжамы. Орал қаласында +14 +28. Ақтауда 15-28 градус жылы болады деп күтілуде. Ақтөбеде +10 +26. Атырауда 18-20 градус жылы. Көкшетауда +12 +27. Қостанайда 13-28 градус нөлден жоғары. Қызылордада 17-32 градус жылы болады деп күтілуде. Павлодарда сынап бағанасы +15 +28 градус. Петропавлда +14 +28. Талдықорғанда +10 +23 градус. Таразда 15-28 градус жылы болады деп болжанып отыр. Өскеменде сынап бағанасы +13 +24. Қарағандыда 12-24 градус нөлден жоғары. Шымкентте 17-30 градусқа дейін күн жылынады деп күтілуде. Алматыда сынап бағанасы +16 +24. Ал елордамыз Астанада +16 +25 градус.